Сіз сенесі бе жоқ па, сіздің үйіңізде елестің болуы сіз үшін аса қорқынышты болмауы тиіс. Әрине, бұл кейбір адамдар үшін жағымсыз, әсіресе бастапқыда адам шошырлықтай болуы мүмкін. Танымал шаман әрі көріпкел Кажетта бұл орайда былай дейді. Үйіңізде елестің бар жоғын анықтаудың алғашқы белгісі мүлдем қиын болуы мүмкін. Оның ең алғашқы белгісі бұл үйіңізде, жан жағыңызда бір нәрсенің дұрыс еместігін сезуден басталады. Мысалы, сіз бір бөлмеге кірдіңіз. Сол кірген бойда бір ыңғайсыздықты сездіңіз. Сондай-ақ, көріпкел бұл әсерге мынаны да қосты. Сол сәтте құдды артыңыздан біреу иығыңызды басып тұрғандай сезімде боласыз. Мұндай сәтте адам лезде шаршаңқырап, қысылып, ынжырғасы түсіп кеткендей түсініксіз әсер алады. Ал бар жоғы бірнеше минут бұрын ғана оның жағдайы әлдеқайда жақсы болды, әрі ол сол елес бар бөлмеге немесе үйге кірмей тұрып мұндай жағымсыз әсерде болмады. Осындай жағдаймен бетпе-бет келген адамдар тек қана түсініксіз әсерде ғана болып, қандай да бір дыбысты естіп қана қоймай, паранормалды дүниелермен бетпе-бет ұшырасады. Себебі оның үйінде жүрген елес ол дүниеге ене алмаған адамдардың рухы. Бұған қандай да бір жағдай себеп болуы мүмкін. Қайтыс болған адамның елесі бұл өмірде жүрсе, демек ол әлі де бұл әлеммен қоштаса алмай жүргендігінің белгісі. Көбінесе өзінің ажалынан емес, кісі қолынан қаза болғандар, қандай да бір шаруасын аяқталмай кеткендердің елесі қалып қойып жатады. Мұндайды жаны тыныштық таппағандардың елесі дейді. Егер үйіңізде елестің жүргенін байқап, сондай-ақ оның іс-әрекеттері сізге қолайсыздық, жағымсыздық тудырып жатса, арнайы мамандардың көмегіне жүгінуге болады. Қазіргі таңда елестермен жұмыс жасайтын адамдарды медиумдер деп атайды. Ол арнайы рәсімдер жасап, үйіңізді елестен тазартып, аурасын аластайды. Жалпы, кез келген адамның өз үйінде өз рухы болуы керек. Өз үйім өлең төсегім дейді ғой қазақ. Адам үйге келгенде тынығып, барлық шаруаларынан алшақтап, күш жинауға келеді. Шаман Кажетта мұндай жағдайда өзіңізге қарапайым рәсімді жасай аласыз деп мынадай кеңес береді. Үйіңіздің дәл ортасына шырақ жағып, яғни свечи жағып, үйдегі барлық есік терезені сондай-ақ жиһаздардың есіктеріне дейін ашып, үйіңізді жарықтық пен махаббат беруін, тазартуын сұрап, данышпан, яғни шалфей шөбін ыстық суға салып, сонымен бүкіл үйді тазалап шығуыңыз керек. Бұл рәсімді қалағаныңша жасауға болады. Осыны жасағаннан кейін өзіңізде үйіңіздегі жағдайдың жақсарып, аурасының тазарған байқайсыз дейді атақты шаман көріпкел Кажетта Ахметжанқызы. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.